Жылдар мен ойлар. Бүгін осылай аталатын орамды ойларға толы кітаптың тұсауы кесілді. Екі тілде жарық көрген жинақтың авторы мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев. 15 тараудан құралған басылымда елбасының ой толғамдары топтастырылған. Шалқар ойлар көбіне отанды сүю, туған жер, ұлттық намыс пен ел бірлігі жайында. Автор өрелі рухсыз өркениет жоқ деп, оқырманын білім ғылымға мәдениетті болуға шақырса, сенгенің игілікті еңбегің деп халқын ерен еңбек қылуға үгіттейді. Назарбаев орталығында өткен кітаптың салтанат тұсаукесер рәсіміне зиялы қауым өкілдері жиналды. Кітаптың өзі қазына болып тұр. Ой қазынасы, адамның рухани қазынасы болып тұр. Інжу маржандай іріктеліп алынған ойлар мына адамның дүниетанымын қалыптастыруға үлкен ықпал етеді деймін.